Ордабасы ауданында дзюдодан облыстық турнир өз жалауын желбіретті. Оған сайдың тасында іріктелген 150-ге жуық спортшы қатысып, 9 салмақ дәрежесі бойынша бақ сынасты. Жастардың уақытын тиімді пайдалану мақсатында ұйымдастырылған дзюдо жарысы биыл бірінші рет өткізіліп отыр. Аталмыш жарыстың өтуіне мұрындық болған қоғамдық қор үш бағыт бойынша жұмыс жасайды. Бәсекенің жоғары дәрежеде өтуіне ықпал жасаған ұйымдастырушылар сайыстың өскелең ұрпаққа берер пайдасы мол екенін атап өтті. Егіл қоғамдық қорының құрылғанына биыл міне 3-ші жыл өтіп жатыр. Негізгі үш бағыт бойынша жұмыс жасаймыз. Бірінші бағыты білім асыл қазына деген бағыт, екінші бағыт спорт денсаулық кепілі және үшінші бағытымыз бар, ол қайырымдылық бағыты. Бүгін міне мынау дәстүрлі дзюдодан екінші рет өтіп жатқан турниріміз, облыс бойынша іріктелген балалар қатысып жатыр. Қазір 150-ге тарта балуан салмаққа түсті. Бас жүлдемізді жаңағы сертификатталған жаңағы кимоно қойып жатырмыз. Қалған салмақтардың барлықтарында балалардың жаңағы спорттық құралдары бар. Жалпы бұл жарысты өткізудегі мақсатымыздың негізгі ұстыны бұл салауатты өмір салтын насихаттау. Жастар арасында кеңінен салауатты өмір салтын насихаттап, ұлттық саулықты қалыптастыру. 2007-2008 жылғы туылған жасөспірімдер арасында облыстан қазір облыс бойынша 7 команда келді және Шымкент қаласынан 2 команда кеп қосылды. Бас аяғы 16 команда өздерінің палуандарын сапқа қосты. 9 салмақ дәрежесінде өтіп жатыр. Барлық жаңағы ережеге сай, IGF дейді, жаңа дзюдоның өзінің бүткіл ережелеріне сай өткізіп жатырмыз. Салтанатты жарыстың ашылу рәсімі жоғары деңгейде ұйымдастырылып, шаршы алаңның шаңын қаққан дзюдошылар сапқа тұрып еліміздің әнұранын шырқады. Болашағынан мол үміт күттіретін жастар жарысқа қызу дайындықпен келген. Соның бірі Ернұр Әли. 13 жастағы Ернұр Сарыағаш ауданының тумасы. Татамидің көркін қыздырған жас спортшы алғашқы секундтарда қарсыласының жауырынын жерге тегізіп, сайыс барысында қолданған әдіс-тәсілдермен бөлісті. Схватка жақсы болды. Бала жақсы, захваттар жақсы алып, жақсы жұмыс істеп жатыр. Мен өзім захватымды алып, скалиния кірдім, жақсы шықты скалиния. Дайындық жақсы болды. Айналысып жүргеніме 3 жыл болды, біраз жетістіктерім бар. Осы Сарыағаштың жарыстарында, жәлде Шымкенттің жарыстарында орын алып жүрмін. Спортта жаттығудан бөлек мотивация маңызды рөл ойнайды. Осы ретте ұйымдастырушылар елімізге белгілі әлемдік додаларда топ жарып жүрген бірқатар спорт саңлақтарын шақырып, жастарды жігерлендірді. Бүгінгі өтіп жатқан игілік қорын ұйымдастырып жатқан игілік опен турнирі көрермен ретінде, қонақ ретінде келіп отырмыз бүгінгі таңда. Себебі артымыздан өсіп келе жатқан жастарға болашақта біз сияқты біздің артымыздан қуатын інілер көп болсын деген ниетпен оларға мотивация ретінде келіп отырмыз. Жарыстың деңгейі өте жоғары дәрежеде өтіп жатыр. Спортшыларға тек сәттілік, мықтылар жеңе берсін. Біріншіден осы залдан өскенбіз. Ең бірінші осы Ордабасы теманынан шығып, қазақ күресінен Азия және әлем біріншілігін ұтып, халықаралық дәрежеде спорт шеберін соның. Енді айта кетсек, осы қанша жыл болды? 10 жыл, 20 жылдың арасында көптеген жетістікке жеттік. Дзюдо күресінен де Гран-при, Гранд Слэм турнирлерінің жеңімпазы болдым. Азияның қола жүлдегері болдым. 2021 жылы Будапешт қаласында өткен әлем біріншілігінде күміс медальға ие болып, Қазақстан Республикасына еңбек сіңірген спорт шеберінің атаққа ие болдым. 2 күнге созылған сайыс бәсекеге толы болды. Индира Есентай, Дулат Ергешбай, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.